Қазақстандық команда джип спринт халықаралық сайысында екінші орын еленді. Өзбекстанда өткен авто жарысқа Орталық Азияның төрт елінен 70-ке жоқ шабандоз қатысты. Бұл аламанда спорттан көрі туризмге басымдық берілген. Өткен шара елдің табиғаты ең көркем жерлерінде ұйымдастырылады. Осы арқылы Өзбекстан билігі автотуризмді дамытпақ. Басты назар Орталық Азия елдерінен келушілерге қойылған. Оған географиялық орналасу мен қаржылай факторлар себеп. Мәселен, былтыр Өзбекстанда демалғандардың басым көпшілігі көршілес елдердің азаматтары. Постоянно в Казахстане участвую в соревнованиях. Мен Қазақстанда мұндай жарыстарға тұрақты қатысып тұрамын. Өзбекстанға бұл алғаш келуім. Ауа-райына байланысты жолы ауыр болды. Көп көлік лайда қалып қой. Біз темір тұлпарымызды осы сайысқа арнайы дайындадық. Алдағы уақытта басқа да халықаралық жарыстарға қатысып, жүлделі орындарға таласу жоспарда.